Ашуов Мадияр, алтыншы би, Илья Жансүгіров, Маным. Жақсыға айттың базына, көңіл тілім сарнайды. Қайғы сызға сөйлесе, еш құлағын салмайды. Ұйықтап жатыр әй десем, әсте ұйқысы қанбайды. Қопсыз қоңыр шолағым, жор бәйгесін шармайды. Қапан Айша, 6 би сыныбы, Илья Жансүгіров, Өтініш. Шырмаяқ өмір шырмалып, басыңды жатса шырмауық, қамығы көңіл қажыса, қайратсыз қайғың құм жауып. Әнеки сонда жүйрік жан, өлеңнен ғана сыр тауып, сырласар да мұңдасар, жыласар жырмен жылауық. Жеңілтер үшін жан жүгін, жылағым келеді бір ауық, жылаған жырым, жан сырым, ұғылмаса бұл қауіп. Жылаған жырым, жан мұңым, құлағын қоя құлабық. Өтінішім сол ғана, жаппа жала, жын сана, өз ойыңды бұлдауық. Мұхамеджан Әлімбек, 6 Б класс, Ильяс Жансүгіров, Кер бие Толықұлы. Ауылым тұрған көктеп, аса жайлап. Пендені жүреді екен, нәсіп айдап. Бөктерге жазға салым түсіп қонап, қой қоздап ақ шықты ғой төтке аймақ. Ауылым аса жайлап, түрген көктеп, жүр едім жауыр кер биеге жем қоп ептеп. Бір жағын жем құмымның құмын көктеп, саудагер сарт кеп қалды мата жүктеп. Селбек Арсен, алтыншы би, автор Илья Жансүгіров, Коммуна. Баяғы батқан бір күн батыстағы, жарқ етіп біздің жақтан шықты тағы, масайрап еркін бостан жолға тартты, езілген еңбекшінің барлық табы. Ол қай күн коммуна еді Париждағы, коммунар коммунге қан ағызғаны, ақ жолға алғашында құрбан болған, ерлерді еске алуға қарыздағы. Челлендж эстафетасы қабыл алдық.